Росатом компаниясы құрылысы жүріп жатқан Ирандағы атом электростанциясының екінші кезен бастады. Бұл шер қаласында кешенің іргетасын қалау рәсіміне Иранның жоғары лауазымды тұлғалары мен Росатом басшысы қатысты. Ресейліктер салған станцияның бірінші кезені 2011 жылы іске қосылып, 1000 мегаватт электр қуатын өндіреді. Жаңа басталған құрылыс 2018 жылы аяқталмақ, жобаның құны 8,5 миллиард долларға барабар.